Қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен муравейник дайындайтын боламыз. Бұл муравейниктің дәмі өте керемет, бала кездегі дәмді еске түсіреді, әрі шаймен ішкенге де өте таптырмас тәттілердің бірі. Құрамы өте қарапайым, балапандарыңызға міндетті түрде ұнайды. Менімен бірге жасап көріңіздер. Керекті заттарымызды дайындап аламыз. Және де осы жерде ұнның үстіне барлық қоспаларын қосып, қамыр илейтін боламыз. Қамырымызды илеп 30 минутқа тоңазытқышқа қойып қоямыз, бетін жауып. Достар, бұл жерде біз қамыр илеген сәтте әр ұнның массасы әртүрлі болуы мүмкін, сондықтан кішкене қосып, қолымызға жабыспайтындай қылып илеуге болады. Ол жерде тұрған ештеңе жоқ. Ал енді қамырымызды илейміз. Бірден қолмен илесеңіздер де болады. Мен баста лопаткамен араластырдым. Енді осылай жауып, морозильникке 30 минутқа қоямыз. Сонда біздің қамырымыз ет тартқыштан өткізгенде қатты болып әдемі болып шығады. Мінекей, менде қол мясорубка болды. Осылай өткіземіз, сонда қамырымыз өте әдемі болып шығады. Қамырларды жеке-жеке жайып шығамыз. Бір-бірінің үстіне жабыстырса ештеңе етпейді, себебі ол піскенде үгітетін боламыз. Ал енді крем дайындаймыз. Бізге қою вареный сгущенка және де сливки. Піскен қамырларды осылай үгітіп аламыз. Барлығын өте жақсы үгітіледі. Барлығын ұсақтап үгіткен жақсы, сонда біздің креміміз толық араласып, өте дәмді болып шығады. Осы күйі мен осыны кремнің үстіне салып, толықтай бір келкі болғанша араластырып шықтым. Достар, бұл жерде өз қалауларыңызша грек жаңғағын немесе басқа да жаңғақтардың түрін салсаңыздар болады, ұсақтап үгітіп. Менде үйде мейіз болды, мейіз салдым. Немесе салмай жасай берсеңіздер де болады, өте дәмді әрі керемет болып шығады. Менімен бірге болыңыздар. Мен сіздерге келесі ұсынатын рецепті Спартак торты болады. Міндетті түрде менің арнамнан жазылып алыңыздар. Мінекей, біздің муравейник дайын, ортасы осындай болып шықты. Менімен бірге болғандарыңыз үшін алғысым шексіз.